Ассалаумағалейкум, достар! Және бүгінгі видеода сіздермен бірге Алмат Геймер. Бүгінгі видеода біз Марвел ойыншысының аккаунтына обзор түсіретін боламыз. Яғни Авик. Бұл баланың ВК ссылкасы осы видеоның астына описание тұрады. Енді бұл бала туралы айта кетсек, бұл өте жақсы бала. Ойындар да өте керемет. Егер ойнағыларыңыз келсе, осы посткасына ID және никі тұрады. Енді бұл бала жақсы ойнайды деп еді ол. Енді біз аккаунтын обзор түсіруге кеттік. Персонаждарына кетсек, бұл балада Хаята, Вуконг, Моко, Антони, Каролина, Мигель, София, Тимур, Максим, Келли, Оливия, Эндрю және Эва мен Адам. В общем, персонаждары өте топовый десек те болады. Енді ұлдар, ол персонаждарының киімін қарасақ, қазір кіре тұрайық. Енді киімдерін қарап жүрсек, мынау бар екен, мынау бар екен. Шляпа шерифа, вор в законе, полный набор. Перец чилин, полный набор. Душа чемпиона. Шелька. Вторая мяу шлем бар екен. Шапка джунглей, пляжная бандана, кепка капитана команды, пиратская шляпа и розовый защитник голова. Осы ең керемет наборлардың бірі өзіме. Және вау. Енді бас киімге келсек, ночной клоун полный набор. Воу. Және атмет мастердің кепкасы. Және наемник маска полный набор. Взгляд древнего полный набор. Элитный пропуск. Саперный отряд полный набор. Воу, осы күшті енді. Убийца драконов полный набор. Каято, Каято полный набор. Енді достар, киімді мен тез-тез өткізіп жіберемін қазір. Үстін, астын деген. Дьявольский охотник полный набор. Және қарапайым киімдер қалғанда Fortnite. Былай, былай, былай. Бұлар өте маңызды емес енді. Воу, воу, воу. Ледяной самурай. Осы күшті наборлардың бірі. Және мынау мотоциклист полный набор. Үстіне ночной клоун. Взгляд древнего. Осындай белые процветание. Белая роза. Крутой классический куртка. Татуировка всю голову. Былай өткізіп өткізіп жіберейін енді. Қатты маңызды емес бұлар. Енді аяқ киімді былай былай өткізіп жіберейін. Өте маңызды емес бұлар енді. Қатты. Енді қыз персонаждардың киімін қарасақ. Қарасақ, незаявленная мелодия, рейдер, душа чемпиона, шелька, оперативная голова, бейсбольный полный набор, прическа черная пантера полный набор. Енді былай мына жағын көрсек, командир, мастердікі, взгляд древнего, саперный костюм, дракон, большая игра. Қалғандар қарапайым. Полный набор короля Варинга. Енді стиль Европы. Көп деген наборлары бар, в общем, бір сөзбен айтқанда. Жақсы мыналарың бар, өте керемет. Толық наборы бар екен. Асты. Өткізіп жіберейін. Аяқ киімді қатты керек емес сияқты енді. Енді мынандай общий киімнен белый маг, наблюдатель и космонавт. Өте күшті наборлар. Лутбокстан қарапайым лутбокстар. Набордан набор идеальный ритм бар екен. Альтернативный сет полицейского и набор королева ринга. Набор мотоциклист. Расходникадан енді карта смена бар екен. Питомец кетсек, питомец. Бұда тек ит қана ашылған екен. Сиба, ну, хю-хю дей ма, не дейді? Фоннан енді қарапайым енді фон. Фон қарапайым. Өткізіп аватардан енді о, мынандай, мынандай бар екен. Керемет екен набор. Рюкзактан розовый кролик алматын джекпот. Бұл бұрын магазинде болған. Мынау элитный пропуск, ау, мынау элитный пропуск, элитный пропуск, элитный, элитный пропуск, инкубатор, алматын джекпот, алмаз құйғанда беретін, алматын джекпот, элитный пропуск, элитный пропуск, элитный пропуск, элитный пропуск, элитный пропуск. Мынау енді білмейді екенмін. Мынау элитный пропуск алдында берген, екінші екі жылдыққа берді. Мынау 200 кристаллға береді. Мынау точно толық білмеймін. Лутбокстан енді керемет. Топовый лутбокстар бар екен. Парашюттан. Оу, оу, мынау, мынау, мынау. Мынау күшті. Мынау күшті, мынау күшті. Мынау күшті екен. Доскадан енді көптеген набор бар екен. Өте көп доскада. Оружиең кеттік. Ол оружие. М10, М4 адарық, Ярость Грифона, Зимний воин, М14-тен Северный бар екен, және Туман. АК-дан көрсек, АК-дан Шимель бар екен, UMP-тен улучшение броня және Пантера. М14-тен Пантера, Горизонт және Северный. Скардан енді цифровой прирученный убийца және спецназ. Бәсес глаз дракона, Грозадан крылья фараона және Северный бар екен. М40 машина войны. Сковородка жай ғана. СКС цифровой вторжение бар екен. М249 машина войны. Око фараона, К98-ден. Арбалеттен Морской охотник, М79-дан спецназ, Фамустан аниме және глаз дракона. М60 розовый дьявол. Гранатадан яйца граната, мужской одеколон, точная наводка және президент подарок. Стенкадан, стена F транспорттан, ол спорткардан, южный автомобиль, мотоциклден элитный боец. Эмоция, привет, лол, провокация, аплодисменты, тап, танцуй, танец мумий, ажемация, сурикен, танция гора, угроза және дискотека. Достар, енді бар видео осы. Каналға лайк басып, Тіркеле кетейік. Енді тағы айтарым, осы баланың ID және ВК парақшасы осы посттың астында тұрады. Ойнағыларыңыз келсе, осыған достыққа заявка тастай аласыздар. Бұл бала өте жақсы ойнайды деуге болады. Лайк басып, каналға тіркеле кетіңіздер.